Кім староста болғысы келеді? Түсір қолыңды. Сенен староста шықпайды. Өзім боламын староста. Ешкім қарсы емес қой, а? Маған бәрібір, кім болса қарсы емеспін. Қарсы болғандар қолын көтерсін. Түсір қолыңды. Сенің даусың саналмайды. Так, енді тазалық секторын сайлайық. Кім болады? Түсір қолыңды, сенен тазалық секторы шықпайды. Сенің есімің кім? Нурила. Сен тазалық секторы боласың, саған жарасып тұр. Ертең бәрін тырнақтарыңды алып келіңдер. Хе, мынау уже жұмысына кірісіп кетті ғой. Енді спорт секторын сайлаймыз. Кім болады? Қолыңды сындырамын бар ғой қазір. Сенен спорт секторы шықпайды. Сен болмайсың, заңғар сен боласың. Е, спорт секторсың ғой. Ей, ертең барлықтарын дұрыс формаларын алып келіңдер деп қоясың ғой. Е, Мен сонда ештеңкенің сектор болмаймын ба? Бәрін бір-бір секторды алып алыңдар, мен не боламын сонда? Сен тамақ жеу секторы болсай? Сен өсек айту секторы болғанда. Тыныш, мен сендерге ұрысуға рұқсат бердім ба? Әлде старосын тыңдамайсыңдар ма? Алина, мамадан 10 жыл бойы естімеген ұрсам, сені естіп қалғаным бола кетті. Хе, әлі бұл қызбен бір ай оқисың ғой, дымың қалмайтын шығар. Қоңырау болды, сыртқа шығыңдар. Екінші сабаққа кешікпей келіңдер.